жақсы біз ә, жасшалық биологияның ең соңғы бөлігіне келдік ол бізде ядро яғни қос мембраналы органоидтар оның ішіне ядроға келдік ядроны өтіп жатып біз мынандай екі түсінікке келдік иә днқ және днп егер днк тек қана өзі болатын болса оны біз днк деп атаймыз обычно бірақ ол нәруызға оратылған болатын болса бұның аты днп болады то есть дезоксирбонуклеопротеин деген мағына береді түсінікті ма то есть днк нәрізге оратылған деген мағынада днқ мен днп ны ажыраттық и осы днк мен днп ның болуын біз нуклеосомдық деңгей деп атаймыз нуклеосома то есть днк ол мұндағы нәруздарға оратылатын болса бұны біз нуклеосомалық деңгей деп атаймыз түсінікті ма днп ол нуклеосомдық деңгей деңгеймен өлшейтін болсақ бұл бірінші деңгей потом нуклеосомдық деңгейде ә, мынау нәруіздарымыз арасына тұрған бұл бізде гистон нәруізі еді ал гистон нәруіз мына жерде ә, простой қылып сызған оның әдемірек то есть нақтырақ суреті мына бір суретте көрсетілген мұнда міне днк көріп тұрғанымыз днк келіп гистон нәруізына оратылады міне днк оратылып солай негізі днк өз ұзын жіпше еді бірақ ол ортада гистон нәрөзіне оратылғандықтан ортада мынандай гистон нәруіздарі тұр соған оратылғандықтан бұның мөлшері қысқарып жатыр уже ұзын емес ал гистон нәрөзі бізде ол глобулалық нәруіз біз білеміз нәруіздің екі түрі бар еді ол егер ұзын жіпше сияқты болса ол фибриллярлы егер пішіні домалақ болатын болса ол глобулалы ал тура сондай бұл жерде гистон нәрвізі, мына нәрвіздар байқасақ домалақ таблеткаға ұқсайды демек ол пішіні глобулалық нәрвіз. мұнда гистон нәрвіздар сегіз нәрвіздің қосылуынан болады біз білетін едік мысалы біз сіздермен айтқан кезде эритроцитті айттық эритроцит мынандай глобулалық төрт нәрвіздің қосылуынан түзілетін еді былайынан төртеуінің қосылуынан бір эритроцит түзілетін еді солай емес па ал тура сондай төрт емес енді сегіз мұндағы сегіз нәрбіздің қосылуынан бізде гистон түсіледі түсінікті ма сегіз гистонның қосылуынан түсіледі екен мына әрбір таблетка сегіз гистонның қосылуынан түсіледі сөйтіп мынандай бір домалық шар сияқты болады соның сыртына днк келіп оратылады днк қарасаңыздар полны екі круг жасамайды бұның үстінде мысалы жерден басталды бір айналды екіншісі толық айналмай уже екінші неге өтіп кетеді гистонға өтіп кетеді бұны да келіп бір айналды толық екі айналмай келесіне өтеді ол толық емес дегеніміз бірде жетпіс бес орам жасайды деген сөз мындай кәдімгі қарайтын болсақ бір емес бірде жетпіс бес мына жерден басталды бір екі толық өтпей уже екіншісіне өтіп кетті бір екі толық өтпей үшіншісіне өтіп кетті ол екі емес бірде жетпіс бес орам жасайды түсінікті ма енді бізде мына нуклеосома дедік мына деңгейді так мында өшіріп тастайын мынаны біз нуклеосомдық деңгей дедік днп болатын деңгейді біз нуклеосомдық деңгей дедік сол нуклеосомдық деңгей ары қарай өзімен өзі оратылады мынау одан ары қарай тағы да қысқартылып оралады мына жерді бұны біз не деп атаймыз нуклеосомдық фибрилла түседі деп айтамыз то есть нуклеосомалар ширатылып нуклеосомдық фибриллалар түседі мынау ал бұны біз үлкейтіп қарайтын болсақ мынаны көреміз то есть мына бір кусок бұл мынау деген сөз демек келесі бізде не нәрсе нуклеосомдық фибрилла нуклеосома ары қарай жинақтап жинақталып қысқарып ол нуклеясомдық фибриллаға айналады нуклеосомдық фибрилла ары қарай бұл да өз ішінде былайынан нуклеосомдық фибриллалар жинақталып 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 неге айналады хромонемаға айналады ары қарай хромонема а хромонемалар жинақталып то есть мына бір кусок хромонема қрам, болатын болса олар жинақталып хроматидаға айналады то есть мынау бір аяқ мынау бір аяқ хромосоманың әрбір аяғы ол қро қромоти, да хроматид деп атайды или хроматида енді екі хроматида қосылып центромера арқылы бір біріне байланысады жалғанады нәтижесінде толық не түсіреді хромосома түсіндікт па деңгейіне қарайық ең қарапайымнан келеміз днк нәруізге оратылып нуклеосомдық деңгейге айналды нуклеосомдық деңгей нуклеосомдық фибриллаға айналды нуклеосомдық фибрилла, фибрилла хромонемаға айналды хромонема хроматидаға айналды екі хроматида қосылып хромосоманы түзді сигнал беріп қойыңдар түсінікті түсініксіз емес түсінікті ағай түсінікті түсінікті ағай түсінікті мұнда бір адамдар кіріп бір адамдар шығып жатыр қайда кетті жаңа біздің динара аға мен қайтып кірдім а Гүлмира деген сен ба маманың есі а хорошо хорошо ойбай ертең давай деп жеті адам отыр ма так дальше Ө, ну бұны айттық то есть екі хроматид ол бір хромосоманы түсетіндікті енді қарайық мына бір суретте нені түсіндірген міне хромосоманың қалай болатыны көрсеткен оның бір жартысы хроматида мына орта тұрған бізде центромера ә, сол арқылы байланысады бұл хроматида неден түсіледі хромонемадан сөйледі. хромонемаға қажетті нәруіздар бар бізде қазір мына жақтан келейік нуклеотид нуклеотидте жазылады триплеттер тұрады то есть мысалы аденин тимин тимин деген триплеттер тұрады нуклеотидтердің жиынтығынан триплеттер түзіледі триплеттердің жиынтығынан ген түзіледі то есть ол болуы мүмкін мысалы мынандай а т т г г ц и так далее деген мына әрқайсысы бір триплет солардың жиынтығынан ген түзіледі нуклеотид дегеніміз мысалы аденин тимин гуанин цитозин нуклеотидтердің жиынтығынан триплет түзіледі мына бір триплеттердің жиынтығынан ген түзіледі гендердің жиынтығынан днк түзіледі то есть мына бір кусок бір ген мына бір кусок екінші ген и так далее болуы мүмкін сонда гендердің жиынтығынан днк дайынка түзіледі днк ға нәруіз қосылады да неге айналады бұл днп ға айналады мына днқ еді оған нәруіз қосылды ДНП ны п ға айналды дн п біз днп не деп атадық нуклеосома деп атадық нуклеосома нуклеосоманың өзінің деңгейі бар еді нуклеосома одан кейін ол фибриллярлы нуклеосомаға айналады нуклеосома, айналад. нуклеосома фибрилиярлыдан кейін ол ары қарай тағы да қысқартылып хромонемаға айналады хромонема хроматидке айналады хроматит, хроматит хромосомаға айналады ма иә түсінікті тема түсінікті кеттік келесі енді осы хромосоманың өзінің құрылысын айтайық хромосома неден тұрады Мұна бізде хромосома бітіп көрсетейін мынандай болады хромосома сіздер көріп жүрген X тәрізді соның мына бір бөлігі мына жерде көрсетілген болуы мүмкін осында бір бөлігі. то есть хромосоманың екі иығы бар міне бір иық міні екі иық мына жерде көрсеткен ол мынау міне бірінші иығы міне екінші иығы міне бірінші иығы міне екінші иығы екі иықтан тұрады екі иықты бір біріне қосып тұратын центромерасы болады екі иықты бір біріне қосқан және екі хроматиі бір біріне қосқан ол мынау ол центромерасы центромерасының а то есть центромера одан кейін мына жерде теломер деген стрелка негізі мына жерде болу керек мына стрелканы солай деп түсініңіздер теломер дегеніміз мынау иықтарының ұшы ұшын теломер деп атаймыз мына жерді теломер бұл теломердің негізі қызметі хромосома ұштарының бір біріне жабысып қалмауын қамтамасыз етеді хромосомалар былай болып тұратын болса бастары басында теломерлері бар ол теломерлер осының бір бірімен жаңағыдай жабысып қалмауын қамтамасыз етіп тұрады сондықтан бүйтіп ағаш сияқты айырылып тұрады екіге бастарын теломер деп атаймыз так одан кейін мында мынау центромерасы бар жерді бірінші ретті керме деп атаймыз бірінші реттік керме дегеіміз мына мынаны хромосоманы қараңыздар хромосоманың бүгілген жері бар әғне ортасына центромерасынан бүгілді Бұлай-бұлай болып бұлай тұр демек бірінші бүгілген жер мынау осы жерді біз бірінші ретті керме деп атаймыз бұл жерде центромера тұрады міне центромера екі хромосоманың иығын қосатын жерді бірінші ретті керме дейміз сол жерде центромера тұрады сөйтіп кейде біреулерінде екінші ретті керме болады ол мына жер допустим бұл барлығында емес мен сызған мына хромосомаларда жоқ а бар екен міне бр екінші реттік керме мұнда бар и мұнда да бар екінші еттік керме то есть одан кейін тағы бір кусогы бар бұны біз кешегі сабақта айттық хромосомалардың кейде былай қосымшада бір бөліктері болады ол бізде хромосоманың спутникті хромосомаларға тән екі орта бүйтіп жалғанып тұрады демек осы жерді біз екінші еттік терме дейміз бірінші реттік керме мынау центромера тұрған жер мынау екінші реттік керме көбінесе екінші реттік кермеде то есть мына бір бөлікте бұл жерде рибосома туралы немесе не туралы ақпарат еді айтыңыздар онда сіздер рнк р рнк туралы иә yeah? рибосомалық рнк туралы информациялар болады қосымша және бұл қай жерде көп кездеседі мына бөлік днк ның қай жерінде көп кездесетін еді ядрошықта дұрыс ядрошықта дұрыс ядро шықта кездесетін еді міне осы бөлігі то есть мынау хромосоманың жарты бір кусогын алатын болса екінші реттік кермеден кейінгі бөлікті мына бір бөлікті оны біз серік деп атаймыз серігі немесе кеше мен оны спутник дедім ну бір мағына ғой спутник яи ә, спутник хромосомада осындай бір кусог болады тағы да так міне кейбіреуде екінші реттік кекерегі ол жерде р рнк туралы информациялар болады ол ядрошықтарлар болады А, оларды біз ұйымдастырушы хромосомалар деп атаймыз міне осы жерде міні көрсеткен мынау бізде иықтары міні екі иығы ортасында а, одан кейін басында бізде мына ұштарына қараңдар бояп қойған бұл бізде теломерлері міне мына басында бар мына басында бар теломерлері жабысып қалмау үшін және басында екінші кермеден кейін орналасқан кусокты біз серігі деп атаймыз мынау хромосоманың бір түрі енді хромосоманың түрлеріне келейік жаңағы айтқанымыз мынау біз мен сызып жүрген обычный хромосома то есть тең иықты хромосома деп атаймыз Центромерасының екі жағындағы иықтары бірдей болады бірдей болатын болса яғни центромера дәл ортасында орналасқан болса ортасында орналасып болатын болса оны біз метацентрлік деп атаймыз мета дегеніміз бірдей иә ортасында деген ортасында центрі бар центромерасы ортасында болады ал субметацентрлік дегеніміз ол қарасақ бір иықтар қысқа екінші иықтар ұзын болып келеді то есть мына иық пен мына иық бірдей емес иықтар тең емес оны біз субметацентрлік дейміз үшіншісі бар ол бізде акроцентрлік уже ұзын қысқа екендігі и так та көрініп тұр айдан анық біз не деп айтамыз мына иықтары дамымаған деп айтамыз бір иықтары дамымаған болса оны біз акроцентрлік деп атаймыз жетілмеген иықты болады центразона ұшына жақын орналасты мұнда қысқарақ еді мұнда одан да қысқа то есть жетілмеген дегеніміз ол мындағы жоғарда иықтар вообще то жоқ сондықтан бұны біз бір иықты деп атаймыз міне ол бір иығы мында иық жоқ міне ол бір иығы мында иық жоқ Центромера, ол бір ұшында орналасады сонда оны біз не деп атадық телоцентр серікті дегеніміз жаңа мында көрдік міне мынау серікті то есть негізгі хромосома бар мынаны егер серігін жоқ деп есептейтін болсақ бұл бізде субметацентрлік болады иә бірақ субметацентрліктің ар жағы екінші ә, не пайда болды екінші рет керме пайда болды да и тағы да днк ның ұйымдастырушы хромосомасы бар басында сондықтан бұны біз не деп атадық ең соңғысы серікті түсінікті ма осымен неше түрі бар екен хромосоманың төртеу Бес бееуееу бесеу бесеу мында суретте төртеу тұр негізі бесеу так енді біз ә, днкны именно хромосоманы қай жерде көреміз және хромосоманың қандай түрлері бар мұндағы типтерін айтып болдық енді несін не айтамыз хромосоманың түрлері хромосомалар хромосома дегеніміз мынау сіздер көріп тұрған мынау недегі идеограммадағы, бұл ең соңғы вариант то есть ең шиыршықталғаны бұны біз супер шумақтар деп атаймыз хроматин ғрамос, хромосомаға айналады бізде хроматин деген ол жіпше мынандай арасында нәруздар бар гистон ол жинақталып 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 хромосомаға айналатын еді былайынан хромосома айналған кезде ол шиыршықталады ол одан ары қарай шиыршықталып ол супер шиыршыққа айналады немесе шумақтар супер шумақтарға айналады біреу микрофонды өшірсе міне мында көреміз мыналар по мынау бізде хроматиндер хроматиндердің уже ары қарай мынау формалар шиыршықталуына қарай мынау шиыршықталған хроматиндер ары қарай супер шиыршықталады супер шиыршықталады нәтижесінде неге айналады ол хромосомаға айналады то есть шиыршықталу ары қарай да жүреді деген сөз ол қай кезде болады ол митоздың профазасында көреміз ол процесі біз конденсация деп атаймыз хромосоманың конденсациясы митоздың профазасы немесе миоздың профазасы бұл ә, митоз миоз жасшаның бөлінуді айтамыз жалпы митоз дегеніміз ол бір ғана кезеңнен тұрады бір кезең и онда ә, профаза метафаза телофаза, деп мұнда анафаза бар и телофаза деп бір ғана кезеңнен тұрады митоз митоз ал миоз болатын болса ол екі кезеңнен тұрады миоз сондықтан бір профаза бір метафаза бір анафаза бір телофаза деп атаймыз одан кейін тура осының екінші кезең бар екі профаза екінші деген сөз екінші метафаза, екінші анафаза екінші телофаза сонда қарасақ мына жерде жазуына қараған кезде миоз бірдің профазасында дейді демек мұна миоз бірдің профазасында мына жерде біз нені көреміз хромосомаларды көреміз және қай жерде көреміз Митоздың профазасында көреміз значит біз толық шиыршықталған мынандай суретті идеограмманы біз тек профазаларда көреміз ал точнее митоздың профазасы және бірінші миоздың профазасы то есть мұнда екінші профазада сіздер көрмейсіздер ол нәрсені себебін айтып тақырыпқа терең кірмей қойын, бірақ главный біліңіздер қай көреміз митоз профаза миоздың бірінші профазасы түсінікті да Енді, иә yeah, түсінікті yeah. сіздердің любой дене жасшаларыңыз дене жасушаларыңыз алатын болсақ дене деген сомалық жасуша деп атаймыз мынау сомалық жасшаларыңызды алатын болсақ ол жерде біз бүкілінің ядросынан 46 алты хромосома көреміз то есть бүкіл днк ның жиынтығы 46 хромосома көреміз 46 алты хромосома біздің толық жиынтық екі нмен бергіленеді толық жиынтық деген деген сөз то есть әрбір хромосома өзінің екі көшірмесі болады міне қараңыздар бірінші хромосоманы қараңыздар міне тура өзінің көшірмесі бар екінші хромосома көшірме үшінші хромосома көшірме то есть бүкілі жұп жұпмен орналасса бұны біз диплоидты жиынтық деп атаймыз немесе 2n мен белгілейміз диплоидты жиынтық бұл қай жерде дене жасушаларында болады ал жыныс жасшаларында тура осының тең жартысы болады оны біз гаплоидты жиынтық деп атаймыз және оны N деген әріппен белгілейміз екі n толық жиынтық диплоидты бір n гаплоидты жыныс жасшаларына жартылай жиынтық то есть мынау бізде қырық алты хромосома болса осының біреу біреуінен болады міне жыныс хромосомасында мыналар болады біреу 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 біреуден орналасады сонда толық мынаның жиынтығы 23 үш хромосома болады түсінікті да кеттік ары енді бізде мынандай түсінік бар гомологты хромосомалар деген бар және гомологты емес деген хромосомалар бар егер хромосомалар бірдей болатын болса мысалы қараңыздар мына хромосома мен мына хромосома бірдей еді ғой бізде гомолокты дегеніміз то есть бұны мен үлкейтіп сазайын мысалы мынандай бір ағай гомолокты дегеннің өзі сонда не гомо деген сөзден шығады бірдей деген сөзден шығады бірдей хромосома деген сөз а жақсы түсінікті хромосома бір бірдей деген сөз а гомологты емес деген сөз ол бірдей емес деген сөз то есть мынандай бірдей хромосоманы алатын болсақ бұның біреуі бізден бізге ол мамадан келді біреуі пападан келді то есть мұнда хромосоманың бүкіл жиынтығын қарайтын болсаңыздар ол біреу мамадан біреу пападан келгендер енді допустим мына жерде сіздерде көзіңіздің түсі қоңыр десе мына жерде көзіңіздің түсі көк деген бар Мұнда қоңыр мұнда көк мұнда допустим ә, шашың түсі мына жерде сары болатын болса мына жерде қара болуы мүмкін шаштың түстері то есть қарасаңыздар бірдей хромосомаларда мама мен пападан келген хромосомаларда бірдей ә, біздің бірдей денеміздегі белгілер туралы информация жазылған мұнда қараңыздар көз туралы мұнда именно шаш туралы мұнда ол құлақтың формасы болуы мүмкін ал мұнда бойдың допустим ұзындығы болуы мүмкін немесе мұнда бір нәрсе қысқасы бірдей локустарды локус дегеніміз мынау гендер ғой мен айтып жатқан мынау көз құлақ шаш деген олар гендер гендер бірдей бірдей жерде орналасса мына мында мына суретте мына жерде орналасқан мұнда да бірдей мұндағы мен мындағы бірдей болатын болса демек бұны біз не деп атаймыз мынаны біз гомологты хромосома деп атаймыз а гомологты емес деген сөз әртүрлі бұл өсімдіктер жануарларды біз будандастырған кезде сәйкес болады гомологты емес хромосомалар то немесе мутация кезінде мутация емес көбінесе мутация кезінде болады ғой ол да иә мына мысалы ә гомолокты емес хромосомалар мутациясында адамдар өмір сүре алмайды көбінесе то есть қараңыздар бірінші хромосоманың хромосома мен төртінші хромосома бір біріне сәйкес келіп қалса бұл жерде уже тіршілік дамымайды деген сөз сондықтан адамдарда көбінесе бұндай ошибкалар жоқ гомолокты емес хромосомалар бір бірімен қосылып кету деген сөз ал бұл көбінесе біз өсімдіктерде аламыз енді селекциялық жолмен алатын өсімдіктерде гомолокты емес хромосомаларын бір біріне қосу арқылы не істейді селекционерлер алады жақсы өнім беретін әртүрлі өсімдіктерді шығарады түсіндік да главный мен гомолокты емес хромосомаларды иә иә түсінікті диплоидты жиынтық то есть бізде екі n ол бізде қырық алты хромосома гаплоид дегеніміз бұл бізде гапло бір бір демек ол жыныс хромосомалар мұнда жиырма үш хромосома н деген әріппен белгіленеді так міне қараңыздар сұрақ па гомолты деген сонда екеуі ұқсас қой бірдей ғой да анамен де әкенің де днк сы ұқсас келген кеде хромосомалар ұқсас гендер әртүрлі болуы мүмкін бірақ хромосомалар сәйкес келеді бір біріне біздің қараңыздар бізде 46 алты хромосома бар бірақ қырық алтысының жиырма үші әкеден жиырма үші анадан келді осы хромосомалар әр қайсы бір бірімен сәйкес келу керек міне екінші хромосоманың біреуі пападан біреуі мамадан келді екеуі бір біріне сәйкес келеді сегіз сәйкес келеді он бір сәйкес келеді бүкілі бүкіл бір біріне сәйкес келеді бірақ бұл хромосомалардың біреуі мамадан біреуі пападан келген бізге демек бұлардың барлығы мыналар мынау мынау бір біріне гомологты деген сөз гомо деген бірдей дальше енді мұнда гомолокпен түсінетін болсақ ары қарай мысал ретінде дрозофилада сегіз ә, диплоидты жинтық сегіз хромосомасы бар шимпанзеде қырық сегіз хромосома бар бізде қырық шимпанзеде қырық сегіз шимпанзе ақылды ма сонда неге ағай олда ондай себебі ақылды ғой шимпанзе бізге қарағанда сондықтан оларда қырық сегіз хромосома дұрыс па сеніп қалмаңдар тағы да? ойбай солай екен деп а мен уже сеніп отырам ну ладно сене бер деп па ә, олай емес хромосома саны ешқандай интеллект немесе бір артықшылыққа меңземейді өйткені шаянның өзінде 196 хромосома бар да так что нормально бірақ біліңіздер мынау сіздерде тесттен сұрауы мүмкін то есть хромосома санына байланысты или мынандай ә, бір дрософила шыбынның ә, гаплоидты хромосома жиынтығы гаплоидты хромосома жиынтығын табыңыз неше болады айтыңыздар төрт төрт болады дұрыс екіге бөлесің төрт так енді екі түрлі түсінікке келек кариотип и идеограмма. кариотип дегеніміз мысалы мөлдір мөлдірдің бір жасушасын алды допустим тері жасушасын алды және оны зерттеп бүкіл хромосомасын анықтап шықты бір жасушасындағы бүкіл хромосоманы анықтап шығатын болса бүкіл белгілерін анықтап шығатын болса оны біз оның кариотипі деп атаймыз түсінікті сонда ә, хромосомаларды да анықтау ә, хроматип бола қа, ма каротип иә yeah. то есть міне қара сенде бір хромосоманың сенде бір жасшаңы алды хромосоманы анықтады онда айтты қырық хромосома бар олардың пішіндері мынандай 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 деп көрсетті типа мына суретті және олардың мөлшерлері мынандай деді типа мына қараңдар ең соңғы X x хромосомасы басқанша 22 екінші хромосома басқаша деп бұлардың мөлшерлері пішіндері санын бүкілін жазса демек сенде кариотипің анықталды деген сөз түсінікті ма кариотипің анықталды yeah. mm -hmm. ал осы кариотипті көрсететін мына бір суретті біз идеограмма деп атаймыз Идеограмма. то есть мұнда хромосома деген атының өзі айтып тұр ғой мына хромосома то есть боялатын дене хром деген сөзден шығып тұр ғой демек оны біз әртүрлі сұйықтықтарға салып отырып бояй аламыз немесе бізде ә, ненің микроскопияның әртүрлі әдістері бар еді. микроскопияның әртүрлі әдістерімен яғни хромосомалар әртүрлі түске боялады демек боялатын осындай денелерді біз хромосома деп атаймыз именно осы боялатын осы картинканы біз идеограмма деп атаймыз түсінікті иә ары қарай енді біз әлі хромосоманың ішінен шыққан жоқпыз сондықтан түсініктемелер бар бізде мынау 46 алты хромосомамыз мұнда жұппен көрсеткен мына бірінші жұп екінші жұп үшінші жұп жиырма екі мына жиырма үшінші жұп жиырма үшті екіге көбейтсек значит қырық алты хромосома осы қырық алты хромосоманың ішінде бізде жалпы хромосомалар атқаратын қызметіне қарай екіге бөлеміз олар аутосома және жыныс хромосомалар аутосома дегеніміз аутоны біз тағы да дене депте айаып қойын, аударып қойын. немесе мына қараңдар сома деген дене ғой демек бұл біздің денеміздегі бүкіл белгілерге жауап беретін хромосомалар олар 22 екі жұп мынаның барлығы аутосомалар тек мынадан басқа ең соңғы 23 үшінші жұпты біз жыныс хромосомасы деп атаймыз то есть ер адам мен әйел адамның бастарында шашы бар бәрінде екі көзі бар мұрны бар құлағы басы мойны аяғы бүкіліміз бірдей демек оған жауап беретін гендерді біз аутосома деп атаймыз бірақ ер мен әйелді бір бірінен ажырататын олардың жыныстары демек соған жауап беретін хромосомаларды біз жыныс хромосомасы деп атаймыз және ол ең соңғы болып орналасқан то есть именно осы әйел адамдарда ол XX ер адамдарда ол xy y. именно осында не орналасады белгілер орналасады именно ер адамға тән белгілер әйел адамдарға тән белгілер мысалы ер адамдардың дауысы жуан болады әйел адамдардың дауысы жіңішке болады именно сол дауыстың жуан жіңішке болуы ол мынау біздің голосовый связкилер бар ғой Ұғы... ә, неде Ұғы... өңеш емес гортань гортаньда орналасқан ә, сіңірлерге байланысты ал сол сіңірлер ер адамдарда ұзын болады 44 мм. примерно әйел қысқа болады 36 мм. демек осы қысқа ұзын немесе ә, тақанда ер адамдардың сақал мұртының шығуы соған тән мінезінің оның барлығы гормондарының жұмыс істеуі экстрагенттістцеронның жұмыс істеу, ол бізде именно неде орналасады осы жыныс хромосомаларында орналасқан болады ал басқа көз құлақ мұрын аяқ құлақ оның барлығы аутосомаларда орналасқан болады түсінікті да адамдарда қырық алты жыныс хромосомасы кс потому что x деген ол мына аналықпен бірдей ешқандай разницасы жоқ y дегеніміз бұл дұрыс дамымай қалған міне қараңдаршы жазып қойған мінмін игр хромосома ол акроцентрлік хромосома о акроцентрлікті еске түсірейік жоғарына соң арт жақта бар еді міне акроцентрлік жетілмеген иықты еді ғой міне мынандай еді ғой демек хромосоманың пішіні басқалары мысалы x, x, әйел адамда ер адамда x та екінші хромосомасы мынандай то есть былай болып қалады мына жер центы кішкентай аяғы дамыған демек мынаны біз игк деп белгіледік түсінікті ғой мынау икс yeah, игк yeah. мынау иә иә то есть хромосомасы дұрыс дамымаған сондықтан айтады ер адамдардың именно игрек хромосомасында почти ешқандай генде жоқ мұнда тек қана именно ер адамдарға тән бірнеше ғана белгі бар именно жынысын анықтайды болды басқа ешқандай белгі жоқ игрк хромосомада ол акроцентрлік. ал икс хромосома субметацентр субметацентрлікті уже біз білеміз то есть мынандай центромера ортасынан бөлмейді бір иығы қысқа бір иығы ұзын болады бұл бізде субметацентр акроцентрлік деген жаңағыдай мынандай кішкентай аяғы бар бұл игрк хромосома так біз түсіндік біздің жалпы кариотипіміздегі хромосомалар екіге бөлінді біріншісі аутосомалар мынаның барлығы аутосомалар и соңғы жиырма үшінші жұп бұл жыныс хромосомалары жыныс осыдан біз білеміз егер мұнда x, x болса ол значит мынау кариотип әйел адамдікі егер x, y болатын болса мына кариотип ер адамдікі деген сөз міне мында көрсеткен қараңыздар бізде 46 алты хромосома оның 44 аутосома ең соңғы екеуі жыныс хромосомасы қосқан кезде 46. алты ер адамда 44 аутосома x y жыныс хромосома қосқан кезде 46 алты хромосома бұл бізде дене жасушаларымыздың жиынтығы міне қараңыздар екен ал жыныс жасушаларында әйел адамда ол 22 екі плюс икс болады жиырма екі аутосома бір жыныс хромосома ал ер адамда ол именно жыныс хромосомасы жиырма екі плюс Y болады нәтижесінде қоссақ бұл жыныс хромосомасы жиырма үшке тең түсінікті да рооо информацияны сақтайды потом ұрпақтан ұрпаққа жеткізеді